Абу Жахил деген болған. Абу Жахил деген надан, ол воин. Мың әскерінен, мың әскер мыңнан келсе, кәдімгі мыңның ішінен жекпе-жекке шығатын воин болған. Екіншісі Абдуллах ибн Масуд радиаллаһу анху. Аяғы өте жіңішке болғанда, пайғамбар салса айтады сахабаларға: анау талда бит ілініп отырса, талды сілксе анау айналып құлайтындай әлсіз еді дейді. Кішкентай ғана болған қойшы Абдуллах ибн Масуд радиаллаһу анху. Сонда пайғамбар салса айтады сахабалар: күлмеңдер дейді. Қияметте Абдуллах ибн Масуд радиаллаһу анху бір аяғы Ухуд тауынан ауыр түседі деген салмағы да. Енді қараңыз, Абу Жахил кәдімгі воин болған. Абдуллах ибн Масуд радиаллаһу анху кішкентай ғана қойшы болған адам, талды сілксе құлап қалатын ше. Бірақ Бәдір соғысында Абу Жахилдің басын сол Абдуллах ибн Масуд радиаллаһу анху шауып алған. А былай әшейін кезде бері жақындашы, бірақ салып қалма мақма, бұл просто пример. Бұлардың апасы ғой бұлар. Кішкене сәл менен гөрі бір 2 кило ет көп берсе олар деп бәле болады. Абдуллах ибн Масуд радиаллаһу анху бар ғой, соны Абу Жахил былай бүйтіп ұрып ше құлататын болған. Осындай күш болған ода ше. Адамдар айтады, мынау анан әшейін, біз материалистпіз ғой, әшейін былай көрген кезінде ше мынау мынаны ұйықтатады деп айтатын да. Бірақ Абу Жахилді құлағаннан кейін үстіне Абдуллах ибн Масуд радиаллаһу анху мінген кезінде бар ғой, воиндар үшін, батырлар үшін ең үлкен намыс дихан мен малшының қолынан өлу. Олар өлуге намыстанбайтын болған. Оларға абырой батырдың қолынан өлу да. Ең үлкен қорлық олар үшін ана униженный нәрсе қойшы мен диханның қолынан өлу екен. Өйткені бұлар кімдер? Соғыс айласын білмейтін адамдар ғой. Сонда анау жатып, ей қойшының баласы, біз қойшылардың қолынан өлмейміз деп жатып алып сүйсіліп отқан кезде басын шауып тастайды ғой. Сол үшін жігіттер, сен еш нәрсе шеше алмайсың. Құдайдың қалауынсыз бар ғой, Құдай бізге күшті бірдемені шешіп, біреуді құлату үшін, біреуді ұйықтату үшін бермеген, құлағанды көтеру үшін берген. Күшті бізге ше.